Осы аптада үкімет мүшелері парламентке келіп есеп берді. Мәжіліс депутаттарының сұрақтарына жауап беруге тырысты. Бірі ойға қонымды дүние айтса, енді бірі сауалдан жалтарудың амалын жасап, ойды сан саққа жүгіртпек болды. Бұл ғана емес, жиында мәжіліс төрағасы кейбір депутатқа этиканы сақтау керектігін айтып, енді бірінің сөзін бөліп тастады. Ел ішінде үкімет жұмысын сынаған депутаттарды неге басып тастады деген сауал бар, мұны біздің де білгіміз келеді. Студияға Аманат партиясының мәжілістегі фракция жетекшісі Елнұр Бейсенбаевты шақырдық, пікірін білдік. Елнұр Сабыржанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Әуелі мына үкімет мүшелерінің парламентке келіп депутаттар алдында есеп беруі, бұл президенттік реформалардың бірте жүзеге асып жатқанын байқатады ғой. Сол жиында қателеспесем бір 30-ға жуық сұрақ қойылды, ел ішінде қордан қалған мәселелер көтерілді. Сөз сөйлегендердің арасында өзіңіз де барсыз. Сізден мынаны сұрағым келеді. Министрліктер әлі де жұмысын жүйелендіре алмай отыр деген сөз айтып қалдыңыз ғой. Нақты бір ведомствоны меңзедіңіз бе, әлде тұтас үкімет жұмысына көңіліңіз толмай отыр ма? Бұл жерде енді тұтас үкіметтің жұмысына көңіл толмады деп айтуға келе қоймас, бірақ бір белгіленген министрліктердің бір мәселелер бойынша әлі бір нақты шешім қабылдамай отқан. Мысалы, енді еліміздің денсаулық сақтау министрі бар. Сол министрлікте мәмс жүйесі бойынша әлі күнге дейін бір келік шешім жоқ. Біріншіден еліміз бойынша 3 миллионнан астам азамат әлі күнге дейін міндетті сақтандыруға тіркелмеген. Яғни жарна төленбейді. Жарна төленбегеннен кейін онда қаржы жеткіліксіз. Қаржы жеткіліксіз болғаннан соң азаматтар өздеріне тиесілі медициналық көмекті ала алмайды. Бұл бірінші мәселе. Екінші, мына өзіңіз білесіз, бұрындары енді инфрақұрылым министрлігі болды ғой, қазір екіге бөлді. Көлік саласындағы проблемалар. Еліміз бойынша ірі-ірі тас жолдар бар. Осыдан 3 жыл бұрын, 5 жыл бұрын құрылыстар біту қажет болған. Ол мына Қалбатау, Майқапшағай, Атырау, Астрахань, Алматы, Астана тас жолдары сияқты. Ешқайсысы әлі аяқталған жоқ. Мысалы, Алматы Астана тас жолы бойынша мемлекет басшысы осыдан 2,5 жыл бұрын тапсырма берген. 2023 жылы аяқталсын жол деген. Жол әлі аяқталған жоқ. Кеше енді министр уәде берді, 2024-те аяқталады деп. Бірақ біздің күмәніміз көп. Неге десеңіз, өйткені мына жобалық сметалық құжатты қайта қарап жатыр. Кейбір тұстарында онымен қатарында құрылыс материалдары қымбаттап кеткен. Одан қалса, кейбір сол жерде қызмет жасап жатқанына іске асыратын енді подрядчик дейміз ғой. Мердігерлердің арасындағы сот процестері бар, көрдіңіз ба? Бұлардың барлығы жүйені тұралатып жатыр. Тағы бір мәселе, мынау қаржы министрлігіне тиесілі ол мемлекеттік сатып алу жүйесін үйлестіру. Бұл кәдімгі қазір қоғамның дертіне айналды. Қаншама мектеп тоқтап тұр, бір бірімен соттасып жатқан мердігерлер, одан енді халық зардап шегіп отыр. Бізде кейде менде мына бір ой туындайды, өзі кейде мына үкіметтің мүшелері бір коллективтік жауапсыздыққа үйреніп алғандай, барып мәселені шешкім келіп нәтижеге ешкім жұмыс істемейді да. Көбінде мәселені сұрайтын болсаң бәрі себебін айтады, о бір бірін сотқа беріп жатыр, қазір сот ісі жүріп жатыр деп. Ал біз түсінуіміз керек, құрылыс материалының дүйім көпшілігі бізде импорттық, яғни ертең олар қымбаттайды. Инфляцияға ұшырайды. Бір айдың өзінде бағалар кейде шарықтап кетеді. Сол себептен құрылыс тоқтап қалады. Мәселе сонда. Сол себептен уақытылы оның бәрін іске асыру бойынша. Одан басқа қауіп қатерлерге де тоқталып кеттік. Мысалы, мемлекет басшысы биылдан бастап барлық біздің бастауыш сыныптарға тегін тамақтануды ұсынды. Бұл негізі теңдессіз дүние. Бұл енді бармандап келе жатқан мәселе. Өйткені кішкентай кезінде бала дұрыс тамақтанатын болса, ертең денсаулығы ұрпақ өседі. Ал қазір үкімет өзінің тарапынан бұл мәселені шешуді жергілікті бюджеттердің ауыртпашылығына салып жатыр да. Мысалы, мен мысал келтірейін, Түркістан облысында бір жылда 19 миллиард теңге қаражат керек болады екен балаларға тамақтануға. Бұл өте қомақты ақша. Бұл Түркістан облысының түсімдерінің 1/5. Көрдіңіздер ме жергілікті бюджет? Ертең жергілікті бюджет бұл мәселені шеше алмай қалуы мүмкін. Сонда қаңтардың басында егерде бір өңірде бала тамақ жемей қалатын болса, онда тегін тамақ бастауыш сыныпта деген принциптің өзі орындалмай қалады. Бұндай қауіп қатер бар. Одан қалса, енді басқа да әріптестеріміз көп мәселелерге тоқталып кетті. Оның ішінде бюджеттік кодекс, салықтық кодекс, тұрғын үй мәселелеріне байланысты. Жалпы біз түсінуіміз керек. Біздің сын бұл бір үкіметті бір төпелеу, болмаса бір парламенттің бір күшін, мысын көрсету емес.
Бұл шынайы сынды айту. Өйткені бұны мәжіліс депутаттары парламенттің ішінде айтылатын уақыт келді. Дәл солай болуы да керек. Ал бізде қоғамда кейде әртүрлі екіұшты пікір туындайды. Мәжілісмендер көп мәселелерді біле бермейді, жергілікті тұрғындармен кездеспейді деп. Шынды айтқанда олай емес. Арнайы кездесулер ұйымдастырылды, өңір-өңірлерде жаз бойы. Мыңдаған сауалдар жиналды, арыз-шағымдар жиналды, соның барлығы үкіметке арнайы жіберілді. Кеше үкіметтің атынан премьер-министрдің орынбасары Тамара Қасымқызы үлкен топты бастап келді. Министрлерге қызықты сұрақтар қойылды. Мәселелер көтерілді. Оны өзіңіз де көрдіңіз ғой енді. Иә. Біз айтып отырған үкіметтегілер апта басында инфляцияны ауыздықтай бастадық деп бір елден сүйінші сұрағандай болды. Қымбатшылықты тоқтаттық дегенге келеді ғой сөздері. Бірақ енді базар барған бұқара бұлардың сөзіне сене қоймайтын секілді. Өйткені басқасын айтпағанда бізде ұн бағасы азақ күнде 6000 теңгеге өсіп жатыр. Түсінбейсің, үкіметтегілер сонда қай елдегі қымбатшылықпен күресіп жатыр дегенді. Енді Астам Мырза, енді рас, бір белгіленген тұстарында бір инфляция мүмкін ауыздықталып жатқан шығар. Бірақ бізде мына соңғы былтырғы болған 20%-дық инфляция, биыл мына 11% дейміз. Одан бөлек скрытый инфляция деген түсінік бар. Сіз мен біз көрмейтін көлеңкелі инфляция. Ол бәрібір бар әрбір қоғамда. Ондай да бір инфляцияның түрлерінен қазіргі таңда көп ауыл аймақтардың барлығында көп азаматтар, отбасылар тапқан таянған тек қана азық-түлікке жұмсаумен ғана әлек. Бұл әрине біздің көңілімізді көншітпейді. Үкіметтің ең басты жұмыстарының бірі халықтың біріншіден оның табысын арттыру, екіншіден инфляцияны ауыздықтау. Сонда ғана біз халықтың табысымен өсіп жатса, егер де баға тұрақтанып тұратын болса, халық сонда ғана оның берекесін байқайды. Ал егер де біз оның табысын көтергенімен онымен пара-пар баға қымбаттайтын болса, халық осы күнге дейін 200 мың теңге айлық алған азамат 300 мың алуы мүмкін, бірақ қайтадан азық-түліктің бағасы сол 300 мыңға тұралатын болса, онда ол сезінбейді бағаның өскенін. Ол тек қана жаңағыдай табысының артқанын сезінбейді. Ол айтады, ақшаның құнсыздануы дейді. Расында да солай. Сол себептен енді бұны бір жүйелі түрде күресуіміз керек. Бізге ішкі нарықты күшейту керек. Мысалы, мәселен былай. Жағынның мысалын енді өзіңіз де келтірдіңіз. Мен де өзім сауалымды айттым. Бір ғана мысал. Ұн. Егін егеміз. Миллионда бастық аламыз, бірақ ұн қымбат. Логикаға сай келмейді де. Неге қымбат десең, олар айтады. Мұнай қымбаттады. Жаңағы жанар жағай май қымбаттады. Қалай жанар жағай май қымбаттады? Біз барлық егіншілердің барлығына белгіленген лимитте қажетті жанар жағай майын төмендетілген бағамен беріп отырмыз. Олар айтады, бәсеке күшейді, сырттан, экспорттан сұраныс болып жатыр дейді. Енді біз өзіміздің мемлекетімізде ол мәселені реттеуге болады ғой. Егер де бидайға экспорт күшейіп бара жатса, нарықтағы бағадан қымбат баға ұсынып жатса, онда бір нарықта қалатын бөлігін, ертең осы ұнды өндіретін цехтардың жаңағыдай сұранысын қамтамасыз ететіндей бидайды біз алып қалуымыз керек. Бұл бірінші кезекте қауіпсіздік, азық-түлік қауіпсіздігі деген ол халықтың ішіндегі бір маңызды қауіпсіздіктердің бірі. Мәселе сол. Одан басқа да енді заттар, импорттық заттар қымбаттап жатса, енді оған әртүрлі халықаралық мәселелер, басқа мәселелерді де арқау етуге болады деп ойлаймын. Сонда бұл не? Сынықтауын сылтау іздеу ма? Үкіметтегілерді? Жоқ, үкіметтегі емес. Бұл жерде бірінші ұлттық банк осындай мәлімдеме жасады үкіметтің отырысында. Ұлттық банктің мәлімдемесіне үкімет басшысы кесек-кесек мысалдарын келтірді, айтты. Сендер қызықсыңдар деді. Үкімет күреседі инфляциямен. Ұлттық банктің ол жерде қандай еңбегі бар деп айтып жатыр да. Бірақ шынында айтында енді инфляция толығымен ауыздықталды дегенге мен сене бермеймін. Өйткені біз бәрімізде, сізде, бізде азық-түлік сатып алуға отбасымызбен бірге дүкендерге барамыз. Әлі күнге дейін қымбат бағалар бар. Қоғамда енді айтылып жатқан тағы бір мәселе, өткендегі мәжілістің отырысына біраз министр келді ғой, енді салаға жауаптылар. Премьер-министр неге жоқ? Неге үкімет басқарып отырған адам парламентке келіп есеп бермейді дегендей? Бірінші мәселе. Премьер-министр, енді мен жалпы мәжіліс үшін емес, біздің фракция үшін жауап берейін, Астам Мырза. Биыл жалпы Аманат партиясының мәжілістегі фракциясы институт ретінде қалыптасып келе жатыр саяси. Өзіңіз білсеңіз, 31 тамыз күні мәжілістің бірінші отырысы басталмай тұрып, біз үкімет басшысын фракцияның отырысына шақырдық. Ең ірі парламенттік топ ретінде.
ашық әңгіме болды 3 сағатқа жуық. Я, бұқаралық ақпарат құралдары шақырылған жоқ. Өйткені ол біздің кезекті жұмыс тәртібіміздің ішінде болады. Енді тағы да осы қараша айында сол кезде біраз осы әлеуметтік экономикалық жағдайларға байланысты қараша айында біз фракцияның жанында тағы да үкімет басшысын тыңдауды жоспарлап отырмыз. Ал сонымен қатар қазір бюджет қаралып отыр. Осы қараша айдың басшағына қазанның соңына қарай алдағы 3 жылдықтың бюджетін мәжіліс бекітеді. Сол уақытта келіп премьер-министр міндетті түрде бюджет бойынша сұрақтарға жауап беретін болады. Сол себептен премьер-министр негізі Шынтуайтында бұрынғы уақыттармен салыстырғанда қазір жиірек мәжіліске келеді. Енді біз оны күнде таңнан кешке шейін премьер-министрді қабылдап отыратын мемлекеттік орган емес қой ол. Бір белгіленген мәселелер бойынша, маңызды күн тәртібі бойынша ғана шақырамыз. Өйткені енді үкімет нағыз ол атқарушы биліктің басты драйвері ғой, сол себептен оларға мүмкіндік беру керек жұмыс істеуге. Жақсы. Тағы бір сауал бар. Өткендегі отырыста мәжіліс төрағасы бір-екі депутат сауалын өткір жолдап еді. Бірінің микрофонын өшіп тастады, екіншісіне дөрек түрде жауап қатты деген секілді бір пікірлер айтады. Осыны түсіндіріп берсек, негізі мәжілісте белгілі бір регламент бар ма, депутаттарға берілетін? Соған қарағанда Ерлан Жақанұлы сол регламенттен асып кеткеннен кейін, иә, бәлкім. Иә, біріншіден мәжілісмендер түсіну керек. Біріншіден мәжілістің регламенті бар. Екінші, депутаттың жалпы депутаттық туралы заң да бар. Үшіншісі, енді өзі бір саяси қызметкерлердің этикасы деген түсінік бар. Иә. Біріншіден депутат болу ол үлкен мінберден сөз сөйлеу. Біз мәжілістің ішін парламентті бір клоунада айналдыра алмаймыз. Сол себептен ондай қисынсыз жеке басына өтетін немесе эмоциясына ерік беретін депутаттарды міндетті түрде тәртіпке салып отыру керек. Бұл жерде Ерлан Жақанұлы өте дұрыс және уақытылы ескертпе жасады. Біз талай мемлекеттерді білеміз ғой. Оның парламенттерінде бір жүйелі әңгіме болмайтын, тек қана осындай бір популистік, болмаса бір қатты бір эмоцияға берілген. Шынтуайтында ондай жерлерде шынайы бір шешім қабылданбайды. Жалпы шешімді ашу үстінде қабылдау бұл оқылықтары көп сол дүниеге алып келеді. Сол себептен міндетті түрде Ерлан Жақанұлы енді сол жердегі регламенттің сақталуына мәжіліс төрағасы ретінде жұмыстың жүйелендіруіне нақты жауапты. Сол себептен Бақытжан Базарбек сияқты менің әріптесіме оңды ескерту жасады деп есептейміз. Барлығы да байқады, өздеріңіз сияқты бұқаралық ақпарат құралдары да оған оң несін беріп жатыр. Енді қоғамда әртүрлі екі үшті пікірлер бола береді ғой. Ол ешкім, бізде мәжілісте цензура жоқ. Ешкімнің аузын ауыздықтауға ешкімнің құқығы жоқ. Олардың конституциялық құқығы бар айтуға мәселені. Бірақ мәселені айтпа демейміз, мәселе айтылады. Бірақ эмоцияға ерік беруге, оны бір шоуға айналдыруға менің ойымша қажет емес. Өйткені елде басқа да айтылатын мәселелер ұшан теңіз. Жақсы, бізде енді уақыт шектеулі, соңғы сауалымды қойып үлгерейін. Кейінгі кезде көп қаузалған, көп талқыланған мәселенің бірі, әлгінде өзіңіз айтқан, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Тоқ етерін етекші, үкімет нақты бір реформа жүргізетін болды ма, осыған қатысты әлде айтылып-айтылып қоя сала ма? Біз пленарлық отырыста да бұл мәселеге мен өзім жеке тоқталдым. Одан бөлек бізде арнайы үкімет сағаты болды. 4 сағатқа созылған үкімет сағатында бұл мәселе егжей-тегжейлі талқыланды. Енді әртүрлі пікірлер бар. Менің пікірім бойынша, мәміс бойынша бір нақты реформа қажет. Бүкіл оның мәселелерінің барлығын талқылау керек, әлде бірге шешу керек. Болмаса басқа жүйені ойластырып табу керек. Өйткені халық қазірдің өзінде медициналық көмектерге сенімсіздігін білдіретін болса, ертең мүлдем мемлекеттік емханаларға бармайтын болады. Онда айту керек, онда ақылы медицина қызметін күшейтуіміз керек. Мүмкін сол жақтағы бағаларды реттеуге тура келетін шығар. Сол себепті сұрақ көп. Енді білесіз ғой, енді ауылдарда профессионал маман жоқ, фельдшерлер тасайтын көлік жоқ, ауылдарда емхана жоқ. Біз ол қаланың мәселесін айтып жатқанымыз жоқ. Біздегі ауыл аймақтарда ертең барлығы қалаға ұмтылады. Егер де бірінші кезекте жағдайды ауылға жасауымыз керек. Ал әзірше медицина саласында ауыл тұралап тұрғанын біз бәріміз білеміз. Жақсы. Елнұр Сабыржанұлы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермен, бізде қазір шағын ғана жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар.